Теректауданына қарасты Ақжайық ауылында ерекше форматтағы айтыс өтті. Ерекшелігі сол аламан айтыс көрген қыздырғандар, мектеп оқушылары. Мен бақытты баламын деген атаумен ұйымдастырылған шығармашылық кеш балалар жылына орайластырылып отыр. Балалар арасындағы айтыс аудандық білім беру бөлімінің ұйымдастыруымен өткізілді. Қазақтың төл өнерін жастар арасында насихаттап, өскелең ұрпақты ұлттық өнерге баулуды мақсат еткен шараны тамашалауға жиылған жанкүйерлер қарасы мол болды. Бұл додаға бақсынаушылар ең әуелі мектептер арасындағы іріктеу кезеңде таңдап алынды. Ең үздік деген 12 балғын аудандық кезеңде бақ сынасты. Оқушылар айтысының тырнақалдық қадамдар жасалып жатқаны біз үлкен қуантады. Біз сияқты жас ақындар үшін өзімнің артынан еріп келе жатқан іні-сіңілдерімнің осы Жайықтың жансаясының, Бауыржанның, Талғатының артынан қуатын, солардың ізін басатын бір-бір үлкен ақын айтыскерлер шығады деген үлкен сенімдемін. Осы орайда аудандық білім бөліміне де үлкен алғысымызды білдіреміз. Ғазал жас ақындар клубының ассамблея бірлестігінің қатысуымен осындай керемет шара өтті деп айтсақ болады. Жас ақындарға білдіршін ақындарға үлкен алдағы уақытта сәттілік тілеймін. Әдемі айтыс өнерін елге паш еткендер арасынан үздікті таңдау әділ қазыларға оңай болмады. Ортақ шешім бойынша бас жүлде Ақжайық жалпы орта білім беретін мектебінің 10-шы сынып оқушысы Аяш Айғалиеваға табысталды. Ақындар байқауынан жүлделі бас жүлде алғаныма мен қатты қуаныштымын. Өзім 10 жастан бастап Қазақтың киелі аспабы домбыра аспабын қолыма алып ойнап жүргенмін. Және де мені дайындаған, күн демей, түн демей дайындаған ұстаздарыма алғысым шексіз. Ал Ақсуат ауылынан келген Ермахан Телманов жүлделі бірінші орынды еленді. Екінші және үшінші орынға 4 жас ақын лайықты деп танылды. Тағы 6 қатысушыға алғыс хат табысталды. Бұлақты көрсең көзін аш деп, осы бір тәрбиелік мәні бар үлкен айтыс өнерінде қаншама баланың көкірегіне жақсы ойлар мен өмірге деген құштарлық оянды деп есептеймін. Осы айтыстың барысында ашылмаған таланттарды көрдік, әншілерімізді көрдік. Осындай жастардың бойындағы рухани бір жақсы қасиеттерді көрдік. Біз осыған қатты риза болдық. Осы бүгінгі айтыс өнерінің ұйымдастырушыларына біз ризашылығымызды білдіреміз, тағы да алғыс айтамыз. Кеш барысында көрермендерде шын ниетіменен, шын жүрегіменен қуанып тарасты. Аламан айтыста бас жүлде еленген жас талантқа домбыра және ұялы телефон тарту етілді. Өзге жүлдегерлер де сый сияпаттан кенде қалған жоқ. Аяужан Кереева, Станислав Лельков, Аида Сағидолла, Ақжайық телеарнасы.